Елімізде 15 сәуір мен 15 мамыр аралығында Ақбөкен науқаны басталады. Ол 12 облыста ұйымдастырылады. Осыған орай өңірде дайындық жұмыстары басталып кетті. Орман шаруашылығы және жануарлар инспекциясының мамандары рейд шараларын өткізбек. Киттердің төлдеу кезені сәуірдің ортасы мен мамыр айына келеді. Сол себепті де аталмыш науқанды жыл сайын осы уақыт аралығында өткізу дәстүрге айналған. Негізгі мақсат – киттерді заңсыз аулау фактілерін анықтау және алдын алу бойынша жұмыстар жүргізу. Бүгінгі күні өңірде дайындық жұмыстары да басталып кеткен. Науқан бір ай көлемінде бірнеше облыста жүргізіледі. Қостанай облыстық орман шаруашылығы және жануарлар дүниесі аумақтық инспекциясы басқа өңірлерде науқанның өткізілуін қадағалайтын орган есебінде белгіленген болатын. Науқан аясында жергілікті тікелей тұрғындармен жұмыс істейтін боламыз. Бұл шаралар ақбөкеннің көбеюін сақтауға, браконьерлік фактілердің алдын алуға және қорғау іс-шараларын күшейту мақсатында жүргізіледі. Бұдан бөлек азайып бара жатқан тұяқтылар бар елді мекендерге, атап айтсақ, Амангелді, Жангелді, Қарасу, Науырзым аудандарына барамыз. Бүгінгі күні ақбөкендердің саны азайып барады. Сол себепті де облыста орталық өңірлік филиал жұмыс істейді. Жойылып кету қаупі бар ақбөкендерді қорғау мақсатында аталмыш филиал бірнеше облыста күзет іс-шараларын өткізіп тұрады. Инспекторлардың жүйелі жұмыстарының арқасында киіктердің саны елімізде 467 мыңға дейін жеткен. Алайда құқық бұзушылық та жоқ емес. Былтыр облыста 3 қылмыстық іс анықталып, 9 әкімшілік хаттама толтырылған. Орталық өңірлік филиалдың инспекторларының жалпы саны 61 инспектор және 10 көлік КамАЗ жүргізушісін құрайды. Ай сайын 10 мобильді топ шығып отырады филиалда. Қызметкерлердің жаңа қорғайтын аумағы 58 миллион гектар жерді аумақты қамтып жатыр. Соның ішінде Қостанай облысында 6,5 миллион гектар жерді қорғайды. Қостанай облысында Амангелді трек пункті бар бізде. Ол жерде 12 инспектор, 2 жүргізуші, барлығы 14 адам акциясы кезінде жұмыс жасайды. Науқан кезінде арнайы мониторинг жүргізіледі. Ал бақылаушы мамандар заманауи байланыс құралдарымен қамтылмақ. Айта кетейік, 2022 жылы жануарлар инспекциясының мамандары ақбөкендерді қорғау бойынша 103 рет және 130 түсіндірме жұмыстарын жүргізген. Жанар Ержанова, Темірлан Жамбылов, Қостанай телеарнасы.